Батыс Үндістан жойқын циклон шабуылына ұшырады. Салдарынан екі адам опат болды. Жергілікті бақтың хабарлауынша адамдар нөсер мен су тасқынына қарамастан малын құтқару үшін далаға шығып кеткен. Бипар Джой деп аталатын қуатты тропикалық циклон жағалау жұртын әбігерге салды. Ғимараттар құлап, түбірмен жұлынып кеткен ағаштар жолды жауып қалды. Синоптердің болжамынша жел мен нөсер жексенбіге дейін жалғасады. Жойқын дауылдың жылдамдығы 40 сағатына 85 шақырымға дейін азайды. Кеше Джахау портынан 75 мыңға жуық тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген еді.